Ассалату вассаламу аля сейидина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи ажмаин, амма бa'д. Ассаламу алейкум, ардақты қауым, құрметті жамағат, қадірлі біздің аталарымыз, ақ жаулықты аналарымыз, осында біздің арамызға келіп отырған мұсылман бауырлас елдерінің елшілері және біздің аға інілеріміз, апа қарындастарымыз, баршаларыңызға Алла тағала екі дүниенің жақсылығын нәсіп етсін. Бүгін біз Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы үмметін сүйген Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам рухани кешті ұйымдастырудағы мақсатымыз ата-баба жолын жалғастырып, елімізге, халқымызға Аллаға деген иманды насихаттау, пайғамбарға деген махаббатты насихаттау. Бүгінгі кеште біразымыз көзімізге жас алдық, жүрегіміз елжіреді. Өйткені бізге дейінгі пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа